Сәлем достар. Достар. Бүгін біз выживание түсіретін боламыз. Кеттік. Бұл выживанияның бірінші күні. Кеттік, ағаш қазақ бірінші. Бірінші Ағаштан бастау бөлім, керек қой. бірінші күн. Мен қазір Үш верстак ағаш. жасаймын. Мен жасаймын верстак, окей? Аха. Жасамаңдар ешкім. Мгм. Болды, жасадым. Қақтасыңдар, ана жаққа кетіп қалдыңдар ма? Мына жақта қалып қойдым ғой. Келдім. Міне, қойдым қастарыңа. Мгм. Мына жерге қоя салайын аны. Верстак жасап қойдыңдар ма? Иә, жасап қой. Ана жақта, қамыштың қасында. Еба, мен дәу ағашта болдым. Сен де ме? Иә. Біртүрлі осы ағаш ұнамайды маған. Біртүрлі өсіп тастаған. Қайсық қайсық месік өсіп кеткен. Ит жүр ғой мына жақта. Екі жан қасында Да, кітті. ағаш. Екі жан қасында кітті ит жүр ғой. Білмеймін. Не Адам жеп жасасам қоятын болады? сияқты болып жүр. Кирка. Меч Менде жасап де аламын сосын. аяғымды. Дәл алдында тұр ғой. Алдыңа бар. Кит. Тура салып қояйық соған. Біреулерін тас қазып келіңдерші. Мен тас қазып жатырмын. Мынаны не істеп қояйық? Маған тас берші. О, жер шығып кеткен өзі астынан. Мен тамаққа кетемін ау, чё-то ше, қарным ашып жатыр өзімнен. Менің де қарным ашып жатыр. О, шошқа, беркей. Ош! Е, қазып жүремін ғой. Алма шығып кетеді ғой. О, қайта қарным тойды. Үй жасадым мен. Уже ма? Иә, шахтадан. Ой, шахтадан ба? Ағаштан ба десем. Ағаштан жасау үшін қай заман? Бірінші жүн табу керек ше. О, Мына жерде не уголь? о, қазасай. Мен үй сала берейін. Тамақ пісірген кезінде уголь, бір уголь жетеді ғой. Факел да керек сосын. Мхм. Қақтасың, қақтан қазып жатсың. Астадан. Қой тұр ғой, қой. Қақтасың. Қане қой. Жаңа өтіп кетті ғой. Жаңа ғана. Е? Өзіме көрінді ме? Көзге көрінбейді ғой. Ән жүрсіңдер ғой екеуі. Мен сені көрген жоқпын. Жазуымды қарасай. Астыда ма? Ол қаяқта? Не үстің бітегенсің ба? Жоқ, Не мынау? бітемедім. Қақтан қаздың онда? Міне қазір баратырмын сол жаққа қазған жеріме. Привет. Не қылып келдің? Верстак берейін дегенмін. Верстак не істеймін? Тағы верстак жасап алдым ба? Жасап берші маған. Не жасап беремін мен Қылыш саған? берші, қылыш. Сосын кирка берші, кирка. Не іздеп жатсың? Мә, жетпей жатыр ма палка? Қылыш, Кирка. кирка. Вот. Мә. Үй. Үй. Пеш жасайсың ба сосын? Сөйтейік болмаса. Мә, мә деп мо кетсей алсаң. Далаға ма? Иә. Мә. Сосын қайтадан орнын сындырып кет. А, ой. Шығып баратсың ба өзің? Мә болмаса бүйтейші. Мынаны ал. Төменге қарай шығып кет. Жоқ, болмайды. Әке, бере салшы. Мә. Төбеге шықпайды, не істеп шық. Басқа. Кирка керек қойған. Сенде Кирка бар кирка ма? бар ма? Айналайып жүрмеймін ба бүйтіп. Болды, шық. Істеп жүрсің е? Хайрош. Мынау біздің шахтамыз ба енді? Білмеймін. Міне шықтым енді. Мынау біздің шахтамыз. Осы жерге жақынға не салайық? Үй. Үй. Кеттік. Мына ағашты алып тастаңдаршы. Маған не берші, жер берші? Не болды? Жер. Мә, бір жер керек бар маған. 22 жер бердім. Ағашты алып тастайық. Факел керек та ана жерге. Қарашы, ағаш топ кетті ғой. Тамақ. Ағаш О, топ мына қарны ашып отыр. Менде тамақ бар. Мен тамақ іздеп келемін. Менде бар деймін піскен тамақ. Естігің бе? О, сиыр. Мына жерде видеом. О, 2 сиыр бар екен. Не жете ма тері? Теріге анандай жасалақ. Ботинка ма? Ай, о, қой, қойған. Қой таптым. Мен тас қазып отырмын. Ой, шықпай қалады ғой. Тері. Тері шықпай қалады ғой. Біреу керек қалады. Тауық тағы бір қой. Қой? Қой, қой, қой. Төсек жасап алу керек сол. Үй салайық та өсірге. Е, қайда? Бір тауық қайда? Маған ағаш бар ма? Ағаш беріңдерші. Барлық ағаштарыңды маған беріңдерші. 53 ағаш менде. Әке берші. 54 ағаш. Андай кәдімгідей жасалмаған ма? Ой, жасалған ма? Жасалған да бер. Маған берші. Ақта бекоші, сен қаяқтасың? Қаяққа кеттің? Білмеймін. Бір жаққа кетіп қалдым. Деймін, жоқ болып кеттім. Кім? Білмеймін, алыс. Не, қайда қай Келші кеттің менің ма? қасыма. Мен қалай келемін? Шықшы менің қасымнан. Қалай шығып? Кәдімгідей. А, ой. Ағаш берші. Міне ағаш. Берші. Еба, түн батып жатыр уже. Үй, мынау кім? Бақа не істеп жүр? Кім? Бақа. Шахтамыз қай жерде еді? Үй, секіреді мынау. Шахтамыз қай жерде? А, мына жерде. Крипер! Өлтірем. Порох керек. Кімде тас бар? Уа! Кімде Неғып тас бар? жерді сындырып аттың? Ой, байқамай сындырып жатырмын. Кімде тас бар? Не болды? Тас бар менде. Мә. Ал. Мә, қарным ашып кетті. Пеш бар ма? Кет. Мә, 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 мә. Пеш бар ма? Пеш. Мә. Қайда? Тамақ. Тамақ қайда? Менде екі Мына жерге үй ағаш. салайын деп жатырмын. Менде несі бар? Е, верстак не ба? Мен қарным тойды. Верстак шахтаның ішінде. Шахта. Үй мынау. Шахта. Мына пісірейікші. Тамақ бар. Кәні пеш. Şu жерде тұр ғой. Мен не үшін Пеш лопата аз ғой. жасадым? Мен өткен Мен жер көп жақсы тамақ. көремін. Мен жер жақсы көремін. Төгіп отырамыз ба бір Мен бірін? жер жақсы көремін. Ойбай, Маған ағаш қазу керек ше. ағаш бар ғой менде. Бірақ мен үй Аттарды салып қаза. жатырмын. Мен балта жасап алу. Ол ағаш не істейсің? Ой, балта жасайын деп отырмын. Сосын балта- Ана бес айтпақшы нені қаяқтан алдыңдар? Не? Ішіне салатын зат. А, салмапсыңдар ғой. Не салып кеттің? Өртейтін зат. Тамақтың ішіне. Салайын деп отырмын. Мен Салып мынау неғып кеттің. қазып отыр? Жер жақсы көремін мен. Қуасың ба, шахтаны қазып тастадың ғой сен. Ишак екенсің ғой, жауып тастасana ана жерді. Жер жақсы көрсең, өзіңе жақсы көр. Саған жер жақсы көр деді. Жауып тастаса қуады екенсің ғой сен таза. Мынау зомбиден. Ой, ишак. Ей, мыналар. Мә, кіріп кете берді ғой сен. Ой. Мына жерді не істеп тастайсың? Болды. Өлтірдім әйтеуір. А, нук не істедім. Ишак та ишак. Нең бар ол жерде? Не істеп қойшы? Ей, Маған айырып жатпа. не істеп жатсың сен? Жатпа мен. Болды. Мен кеттім. Балта жасап қойдым. Балтаға... О, ботинка. Кілем бар менде. Өліп жатсың ғой. Неге қанша угли сап кеткенсің? А? Қанша угли сап кеттің? 16. Е-мое, біреуіне жетеді. Тоқта, мен не істейін деп жатырмын? А, балта. Ей, кетші. Ол тамақ пісті. Менде піскен тамақтар бар. Онан зомбидің келе жатсың, қарашы, кетші. Верстакпен мен алып келейін ба? Ей. Мал ғой мына зомбилар ше. Ішке де пеш жасап қояйық, иә. Мен пеш алып келе жатырмын. Ой, не істедім мен? Мен не дедім? Крипер келе жатыр. Ой, қане? Артыңнан еріп келе жатыр. Мені ме? Иә. Өтірік аламын. Шынымен. Мен ішінден. Қане? Ей, не қасқыр? Абайлаңдаршы, мына жерде жүр крипер. Алдынан шығып бақырып келді. Міне, міне келе жатыр. Қайруш, қаш! Ишак, қуады екенсің ғой сен таза. Ой, алма. Үйді жарып жесең не қыласың? Алма. Таза қуады екенсің ғой сен. Үстін жабысыршы, астын жаппай қой. Жап. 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 Ай, жап. Алды. Жап. Онда сен көмеміз. Бері кел. Бері кел. Көмілді, болды, көмілді. Міне. Ары кет. Болды. Болды, нүкте көміп қойды. Өте дәу үйіміз, иә. Болды, нүкте қабақ қойды. Ары Мен. Кет. Ай. Не? Болды, гүл қойып қойдық. Ей. Мына не істеп қойғансыңдар? Ну бөлді. Мына Да. Түсті ғой. Мынаның астын немен не істепсеңші? Е, кімде не бар? Астын қазып палата. Палата Менде, деп менде, менде. Не дейтін еді? Атын ұмытып қалдым ғой. Күрек, күрек. Алып кел, иә, күрек. Бірақ несі аз. Бұл қашан жасап үлгердің? Ja. А, лопата екен ғой, палата деппін ғой мен. Палата деппін ғой. Кімде тамақ бар? Менде. Беріңдерші маған, қарным ашып жатыр. Менде екі қарын жоқ. Біреуін жесең тоятын шығар. Қақтасың сен. Мынау не істеп жатыр? Мал Маған тамақ бермедің ғой. Бердім, Бермедің, бердім, бермедің, бердім, бермедің, бердім, бермедің. бердім. А, ой, беріпсің ғой. Давай, қойшы мына жерге. Мынаны қоя берейін. Жауып тасташы ана жерін. Крипер жырар. Төсек бар ма? Төсек ұйықтау керек еді. Жоқ. Есік салу. Екі жүн Ішеміз бар. да? Екі жүн бар. Есік салу Жинап керек. келіңдерші бірдеңке. Не бірдеңке. Жүн. Төсек жасайықшы. Верстак керек дегенде. Алып Верстак кетсейші деппін верстакты. Сундук. Біз қай жерге жатамыз сонда? Мына жерге неғып сундук қойып қойдың? Керек ше? Заттар саламыз. О, Заттарын салсақ саламыз ғой. бәрі үстіне кетті, прикинь. Ойбай, мал қашса қорқып кеттім. Үш есік Бас жасап кіріп тастаған кеткен жоқ. суретке. Ай, ай, ай. Үш есік. Үш есік жасап тастаған. Бір есік не сен? Ой, өліп қалдым. Бір есіксіз жасасаң барлығы сондай жасалып кетеді. Достар, осымен біздің бірінші бөліміміз аяқталды. Сау болыңдар. Сау болыңдар.